тайтеңеумен атастырып, айттың сен біраз сөзді атап тұрып, жез тұяқ қамыс қанат балаңмын деп, айттың ғой тағы бір сөз шатақ қызық. Жез тұяқ дегеніңіз жаман екен, жезді өкшемен қалмайық шатастырып. Болат тұяқ дегенді естуші едік, саған тізіп берейін атап тұрып. От орнындай тұяқты тұлпар болат, солар жайлы айтсаңшы мақсат құрып. Ал енді қамыс қанат дегенің не? Осындай арзан сөздің керегі не? Қамыс құлақ деген сөз болушы еді, өзіңді жеткізейін дерегіме. Ораз ұқса бір инатшан сөйлеусін, ауыз әдебиеттің бар тереңіне уай. Ай сесендігің жетерлік шіренгендей, тіліңменен жағыңа сүйенгендей. Жылдағы қарқыныңнан айнымапсың кешегі сырдағы өткен сүлейлердей. Айтарыңды астарлап жеткізгейсің айықпасақ борандай дүлейленбей. Жыңғуғандай жырлайсың құйын перін, су бетімен жүгірген Сүлеймендей ай. Ай сары бояу секілді сіңген аққа, өзіңде түсте басқа, түрде басқа. Сақынада мінезің мүлде басқа, сыртқа шықсаң түсесің күйге басқа. Кей ақындар секілді емессің сен, алға қарай жүрмейтін сүйре батса. Бәйге сайын қуантасың ел иеңді, жартымыз қалмайы жоқ жирен атжабай.